Демалыс күндері Жаңақала ауданынан Ақжолтай хабар жетті. Ауданға жылдар бойы зарғып күткен сапалы ауызсу құбыры тартыла бастады. Бұл игістің нәтижесінде тіршілік нәрінен тарығып отырған аудан халқының 70% таза судың дәмін татады. Игістің басталуына облыс әкімі Алтай Көлгінов арнайы барып, құрылыс жұмысымен танысты. Жол жөндеу, газ өткізу барысын да бақылап, ауыл ақсақалдарымен жүздесті. Тілші баяндасын. Аймақтағы ауызсу мәселесі өткір тұрған аудандардың бірі Жаңақала. Ондағы Жаңақазан секілді ауыл халқы тікелей өзен суын ішіп отыр. Қайсыбірі көрші ауылдан тасып, әрі сатып алып тұтынуда. Енді міне бұл түйткілдің түйіні тарқар күн таяу. Жаңақала мен Бөкей ордасы аудандарының шекарасында жатқан таза жерасты су көзі бар Құлшық құмынан құбыр тарту жұмысы басталды. Құрылыс жобасына республикалық бюджеттен 2,5 миллиард теңге қаралған. Биылғы жұмысқа 400 миллион теңге бөлінген. Су құбырының жалпы ұзындығы 146 шақырым. Су қоры жеткілікті, жерасты су көзі зерттелді. 30 метр тереңдіктен су аламыз. 1000 текше метрлік 2 резервуар сорғы стансасы болады. 5 насостың бәрі де германиялық жабдықтар. Биыл бөлінген 400 миллион теңгені игереміз. Оған 50 шақырымын жасаймыз деп жоспарлап қойдық. Құрылыстың аяқталу мерзімі негізі 2018 жылдың 90-ы, бірақ біз жұмысты ертерек бітіруді жоспарлап отырмыз. Халық бұл суды жылдар бойы күтіп келеді. Бұл жұмыс президенттің назарында тұрған мәселе. Мемлекет басшысы бізге шалға елді мекендерді сапалы ауызсумен қамтамасыз ету тапсырмасын берді. Біз сол тапсырманы орындап отырмыз. Сол үшін ақша бөлінді. Сіздің міндетіңіз жұмысты сапалы әрі уақытылы орындау. Қажет жерінде көмектесеміз, бірақ қатаң қадағалаймыз. Ауқымды құрылыс жүзеге асқан кезде 8 ауылдың 17 мыңға жуық тұрғыны сапалы ауызсуға қол жеткізеді. Атап айтқанда ауданның Жуалой, Жаңағазан, Мәстексай, Мұқыр, Жаңажол, Сарыкөл, Жаңақала ауылдарына құбыр тартылады. Және де құрылыс кезінде 50-ден астам жаңақалалық жұмыспен қамтылады. Үкіметке барып қолдау таптық. Бұл енді президенттің бақылауында тұрған жұмыс. Себебі ауызсу енді өзекті мәселе бізге. Өздеріңіз көтердіңіздер талай. Жобалаушы уақытылы жұмысын жасады. Енді біз конкурсты өткіздік, қаражатты берді, мен жұмыс басталды. Басталды. Халыққа қамқорлықтар үшін мыңсан рахмет, жұмысқа табыс тілейміз. Біздің тек сол. Сапалы суға жетіштігі жоқ. Бұл енді 2 жылдық жұмыс, білесіз ғой. Бірақ ертерек бітіремін деп отыр, себебі біз қаражатын беріп отырамыз. Ол аз қаражат емес, бұл 2 миллиардтың үстіндегі мемлекеттен бөлініп отырған қаражат. Енді халық үшін ғой барлығы. Ауызсу мәселесімен қатар ауданда шешім тауып келе жатқан екінші мәселе бар. Бұл Киров шежін су қоймасының жаңғыртылу арқылы Қараөзен мен Сарыөзеннің арнасын суға толтыру. Биылдың өзінде өзендер арасындағы 2015 жылы салынған шағын канал арқылы Сарыөзенге су жіберілді. Ақсақалдар істің оңға басқанына разы болған халықтың алғысын жеткізді. Көп рахмет. Келген сайын қуантып кетесің елімізді. Мынау енді Құлшықұмның суының келетінінде ел түгел қуанып жатыр. Баламызға дейін, кәрімізге дейін қуанып жатырмыз. Енді екінші бір қуанышымыз, бұл енді қанша қиыншылықты да, талай қиыншылықты басынан өткізген ел. Соның мына су менен қамтуда күретамыры болатын мынау екі өзенімізді суға толтырып жатсындар. Осыған мықтап қуанып жатырмыз. Новый Казанкіде ылғи патриоттар өмір сүреді. Жалғыз сиыры судан құлаған кездері де болды, сонда көшпей отырған халық еді. Қазір көлдері суға толып, өзендері суға толып, қуаныштары шексіз. Осы қуаныштарын сізге жеткізіп қалайын деп айтып отырмын. Біздер енді Ресейге тәуелді болмайтынымызға қуаныштымыз. Жұрттан сұрамаймыз, өзіміздің мүмкіндігіміз бар екенін көз алдымызға алып келдіңдер. Енді осыған рахмат. Елбасымыз бізге тапсырды, ирригациялық құрылымдар қалпына келтірді. Сол ана Киров шежін каналын көріп отырсыз ғой. Енді ақтық 20 шақырым қалды үлкен өзенге жететін. Сол 20 шақырым қазір қазылып жатыр. Сол жетсе үлкен өзен мен кіші өзеннің ортасында канал бар ғой, екеуі жұмыс жасайды. Биыл бірінші рет Наурызбай Қадырбайұлы жақсы еңбек етті бұл жерде. Сол су барды, көрдіңіздер ғой? Көрдік. Ол да президенттің бақылауында тұр. Ол су келсе мал азығына, шаруашылыққа, сол жерде тұрған елді мекенге жақсы қолдау болады. Құрылыс барысы авторлық және техникалық қадағалау мекемелерінің де бақылауында. Облыс әкімі сондай-ақ жерді қазу кезінде шұңқырларға адам не мал түсіп кетпес үшін қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауды ескертті. Жаңақала ауылында 7 көшенің орташа жөндеуі жүріп жатыр. Жалпы ұзындығы 5,7 шақырым. Бұған жергілікті бюджеттен 174 миллион теңге бөлінген. Жұмыс қазанда бітуі тиіс. Асфальт
Жол, ауысу мен бірге елді мекендерге газ құбырын салу жұмысы да жүріп жатыр. Абаттандыру мәселесі де тыс қалмайды. Келер жылы нұрлы жер бағдарламасы бойынша 24 пәтерлік 3 қабатты тұрғын үйдің құрылысы басталады. Мұның бәрі ауылдың әл-ауқатын жақсарту мақсатымен қолға алынған шаралар. Елбасының қолдауымен биыл көптеген елді мекендерге таза ауызсу келіп жатыр. Соның ішінде мен Жаңғал аудан. Бұл ең үлкен жоба ауданға. Одан тыс 4 елді мекен газ беріп жатыр. Бұған дейін газбен қамту мысалы 86% болатын болса, егер осы газды бітіретін болсақ 4 елді мекен, сонда 97%-ға жетеміз. Ал таза ауызсу 70% таза ауызсумен қамтамасыз етілетін болады. Сонымен қатар аудан орталығының ішіндегі 7 көше асфальт жұмыс жүріп жатыр. Алтай Көлгінов сондай-ақ жол жайына қатысты түйткілді де жасырып қалмады. Мердігерлер алыс аудандарға ауыл ішілік жолдарды жөндеуге барғысы келмейді. Конкурсқа қатыспайды. Оның да себебі бар екен. Бұл жерде айту керек, біздің алыс жатқан аудандарға бара бермейді жол жөндейтіндер. Соның біреуі Жаңғал аудан. Мысалға Бөкей ордасына Жәнібекке біз қаражатты бөлдік, бірақ ешкім барған жоқ. Ол шығыны көп болады, басқа деп. Ол енді нарық заман болған екен, оны да түсінуге болады. Біз қазір соны ойланып, сол оң шешімді табатын жолдарды қарап отырмыз. Сол сметасын бәрін қайта қарап отырмыз. Стандарттарды өзгерту керек қазір. Талаптарды өзгерту керек ол жерге. Себебі қаладағы мен ауылдағын бір талап болып қойған, ол дұрыс емес. Соның біреуі міне Жаңғал ауданы. Бізге бір-екі конкурсқа ешкім келген жоқ. Қазір мына мердігер келді. Енді бұған барынша біз көмектесеміз, бірақ сапаны да талап етіп отырамыз. Себебі жаз бойы конкурсқа ешкім шыққан жоқ. Мен жұмыс енді басталып отыр, бірақ алда әлі уақыт бар, барынша биылға үлгергенше барлық жұмыс жасайтын болады. Жалпы биыл Жаңақала ауданының инфрақұрылымын жаңартып, халықтың әлеуметтік мәселесін шешу үшін 5,16 миллиард теңге бөлінген. Ардақ Мұратқызы, Нұрлан Едиров, Нұржан Ғимранов, Қазақстан, Орал.